Оқу ағарту министрі Ғани Бисембаев мектеп формасына қатысты дауға нүкте қойды. Ол оқушылар мектепке арнайы бекітілген формамен келуге міндетті екенін еске салды. Әр бала мектепке сапалы білім алуға келетінін, ал білім ордасында арнайы бекітілген киім үлгісі бар екенін жеткізді. Осылайша Ғани Бисембаев оқушылардың мектепке хиджаппен келуіне рұқсат жоқ деді. Біздің мемлекетіміз конституция бойынша зайырлы мектеп мемлекет деп есептеледі. Мектепте зайырлы, сондықтан да оның үстіне 16 жылы бекітілген бұйрық бар. Оқушылардың киіміне, формасына қатысты ол ешқандай өзгеріске түскен жоқ. Сондықтан да мектеп формасы бойынша, талап бойынша оқушылардың барлығы мектепке оқушы формасымен бірдей келу керек.